Қазір ғаламторға кірсеңіз, көзіңізге көбірек шалынатын сөз «Экспо 2017». Әлеуметтік желідегі жағдай да солай. «Экспо 2017» хэштегі көш бастап тұр. Бұдан халықаралық шараның халық назарында екені байқалады. Жалпы өзіміз ғана емес, өзгелер де көрмеден көп дүние күтетін сыңайлы. Оған шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарының жарыса жазуы дәлел. Нақты не жазып, не сызғанын тілшіміз тізіп берсін. Сөз тізгіні шолушымыз Жансая Қожахметовада. Талайдың таңдайын қақтырған экспо көрмесі туралы төрткүл дүниенің тілшілері жазып жатыр. Мәселен, америкалық беделді басылым Forbes журналы Астанадағы көрмені тамашалауға 5 себеп деп аталатын мақала жариялады. Алғашқы себептердің бірі Астана көрме өткен елдердің ішіндегі ең ерекше қала деп көрсеткен. Екіншіден, Қазақстанда көрмеден басқа көрікті жерлердің көбін жазып, үшіншіден, баламалы қуат көзімен болашақ энергиясы көсіліп ой қозғауға ауқымы кең тақырып екендігін көрсетті. Ал төртінші себеп деп еліміздегі заманауи техникалық жаңалықтар көрумен айтуға тұратындығын айшықтап берді. Forbes журналының пікірінше, Экспо 2017 көрмесіне елудің 5-ші себебі жан-жақтан жиналған жаһан жұртшылығымен пікір таласып, тәжірибе алмасуға орасан зор мүмкіндік берілген алаң. Автор күллі әлем көз тіккен көрменің кереметтілігін біздің елдің қонақжайлығымен, бас шаһардың ерекшелігімен етене байланыстырады. Ал испандық El Diario басылымы көрме барысын жан-жақты суреттеп, Испания королі Филиппе 6-шының ашылу салтанатына куә болғандығын айрықша ыждахаттылықпен атап өткен. Ал Қытайдың Гуангмин газетінде қазіргі халықаралық қатынастарды зерттеу институты Орталық Азия бөлімінің зерттеушісі Вань Цзюннің көрме жайлы пікірі жарияланды. 21-ші ғасырда жасыл экономика үздіксіз даму жолына түседі. Астана Экспо көрмесі болашақ энергиясы тақырыбы арқылы бүгінгі заманға сай адамзат өркениетіне жасыл экономиканың даму жоспарын дайындап берді. Бұл Қазақстан экономикасына жаңа қуат әкелумен қатар қазақ елі мен Қытай экономикасын анағұрлым сапалы, нәтижелі бағытқа бастайды делінген мақалада. Ал 212-ден астам елге тәулігіне 24 сағат ақпарат тарататын америкалық CNN телеарнасы өз сайтында «Экспо 2017» халықаралық көрмесі аясында Қазақтың кіндік қаласына келетін меймандар үшін көрікті жерлер тізімін жариялады. Мақалада аз уақытта бой көтеріп, сәнді сәулетімен ерекшеленетін Астана осы жазда әлемнің назарын аудармақ делінген. CNN-дықтардың пікірінше, елордамыздағы айшықты жерлер көшін Бәйтерек монументі бастап, Астана балет театры, ұлттық мұражай, бейбітшілік және келісім сарайы және тағы да басқа сәулет туындылары қостап тұр. Алдағы 100 күннің ішінде Қазақстан қуат көзінің жаңаруы мен жылыжайлық газдармен күрес орталығына айналатындығын тақырыпқа тұздық етіп, италиялық El Sol 24 интернет басылымы хабарлайды. Қуат көзінің баламалы түрін әлемдік деңгейде дамытуда Экспо 2017-нің маңызы зор. Бұл мәлімдемені ресми порталында индонезиялық Джакарта Пост басылымы жариялады. Индонезиялық сарапшылардың сөзінше, көрмеге қойылған заманауи технологиялар әлемнің түкпір-түкпірінде қолданысқа ие бола бастады. Халықаралық көрмені тамашалауға келген Ұлыбритания делегациясының жетекшісі Чарльз Генри Нұр әлем ғимаратына тамсанып, Нұр әлем ғимараты жаһандық сәулет өнерінің үлгісі бола алатындығын тілге тиек етті. Түрік ақпарат құралдары да экспо жайында жан-жақты мәлімет таратып жатыр. Мәселен, ТРТ Хабер басылымының тілшілері елімізде өткен халықаралық көрменің ашылу салтанатынан ерекше әсер алғандығын жазып, болашақ энергиясы тақырыбындағы іс-шара көз тартарлық екендігін, әрі жоғары деңгейде өтіп жатқандығын сипаттайды. Бельгиялық бұқаралық ақпарат құралдары да әлем тамсанған экспо туралы тұрғындарын құлағдар етті. Мәселен, Brussels Express газетінде Антонио Бускардинидің 2017 жыл Қазақстан үшін айтулы жыл болып тарихта қалады. Күллі әлем көз тіккен экспо көрмесінің Қазақстанда өтуі оларды әлемнің 30 дамыған елдер қатарына қосылуына бір қадам жақындата түседі деген мақаласы жарияланды. Міне,
Жаханның айтулы арналары мен белді басылымдары Астанадағы Экспо көрмесі жайлы жарыса жазғандығын жіпке тізіп бердім. Осылайша әлем елдері Қазақстан деген кең байтақ отанымызды тани бастады. Тұғырлы тәуелсіздігіміздің арқасында бұл. Бағалай білгенге бұл да бір бақыт.